аргентинада жалған кокаиннен уланып 12 адам көз жұмды тағы елуі ауыр халде ауруханаға түскен бұл жағда ел астанасы буенес айрестың шеткері ауданында болды Алдынала тергеуге қарағанда кокаинге өзге улы заттар қосылған полиция есірткіні сатқан қылмыскерді іздестіріп жатыр қазірдің өзінде ондаған адам қамауға алынды жергілікті билік осы өңірде соңғы бір күнде кокаин сатып алған азаматтарға оны тұтынбауға шақырып отыр